Баршаңызға қайырлы күн қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жаңа жылдық дастарханға арналған салаттың рецебімен бөлісетін боламын. Ең алдымен осылай тарелкамызға формамызды қойып, астына майонезімізді жағып, үстінен картопты салып, жақсылап бір тегіс етіп жаймалап шығатын боламыз. Енді оның үстіне тұзымызды сеуіп, майонезімізді жағып шығамыз. Каналыма міндетті түрде тіркеліп, қоңырауша белгісін қосып қойыңыздар. Майонезді осылай бір тегіс етіп жайып шығатын боламыз. Енді оның үстіне тауықтың етін немесе етті салып, оның үстіне де майонезімізді жағамыз. Енді тағы да картопымызды салып, оны да жақсылап жаймалап шығып, үстінен тұзды және майонезді жағатын боламыз. Барлығы видеода толықтай анық көрсетілген, міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Енді үстіне морковымызды, жұмыртқаның сарысын салып, оның үстінен жаңғақты осылай ұсақтап турап салып шығатын боламыз. Оның үстіне майонезімізді жағамыз. Енді бетіне жұмыртқаның ағын үккіштен өткізіп, осылай барлық жеріне жеткізіп жаймалап шығатын боламыз. Бетін сәндеу үшін алдын ала сәбізді домалақ пішінге келтіріп турап, бетіне сандарын жазып шығамыз. Біздің салатымыз дайын, міндетті түрде осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Сіздермен болған Жансая.